Универсиада жайлы айта кетейік. Бүгін шорт-тректен Қазақстан қоржынына 2 медаль түсті. Жерлесіміз Денис Никиша 1000 метр қашықтықтағы жарыста мәре сызығын 3-ші болып кесіп өтті. Бірінші, екінші орындарды кореялық спортшылар өзара бөлісті. Ал басқа қашықтықтағы жарыстардың қалай өткенін тілшіміз Ұлан Нарынбектен сұрап білсек. Кеш жарық, сөз сізде. Ұлан, сіз эфирдесіз. Шығалым, кеш жарық, құрметті көрермендер, жүлде құтты болсын. Бүгін шорт-тректен жарыстың соңғы күнінде 4 медаль жиынтығы сарапқа салынып жатыр. Әзірге соның екеуі Қазақстан қоржынына түсті. Енді жүлдегерлер жайында тарқатып айта кетейік. Мұз айдынына ең алғаш қыздар шыққан болатын. 1000 метр қашықтықта өкінішке орай біздің бойжеткендеріміз бұл сында жүлдесіз қалды. Бірінші, екінші Корея, Қытай, Жапония бойжеткендері бұл жерде жеңіс тұғырына көтерілді. Одан кейін жігіттерді 1000 қашықтықта универсиаданың жүлдесі үшін таласты. Қазақстан атынан мұзға Айдар Бекжанов пен Денис Никиша шыққан болатын. 1000 қашықтықтық жарыста жерлесіміз Денис Никиша 3-ші орын алып, өзіне қола медаль ұтып алды. Ал өкінішке орай тағы бір жерлесіміз Айдар Бекжанов 4-ші орында тұрақтады. Бұл жарыстың 1-ші, 2-ші орындарын кореялық спортшылар өзара бөлісті. Ал дәл қазір сондай ақ тағы бір қуанышты хабар, 3000 метрлік эстафетада біздің жерлестеріміз қыздар командасы тағы бір қола медальді ұтып алды. Алтын медальді бұл жерде кореялық бойжеткендер алса, ал 2-ші орында Қытай командасы иеленді. Сондай ақ дәл қазір 5000 метр қашықтықта эстафетаны жігіттеріміз бастады. Бұл сында қазақстандық жігіттердің де медаль үшін күресіп жатқанын айта кеткен жөн. Жалпы эстафетада Корея, Қытай, Қазақстан және Ресей командалары 3 медальді өзара сарапқа салып жатыр. Қазір санаулы минуттардан кейін осы эстафетаның жеңімпаздары анықталады. Біздің жігіттер де жүлделі орыннан көрінеді деген үміттеміз. Жалпы дәл қазіргі уақытта Қазақстан қоржынында 4 қола, 1 күміс медаль бар. Оның 4 медальді қыз жігіттер жекелей сында алса, 1 қола медальді жаңа айтып өткендей санаулы минуттар бұрын ғана қыздарымыздың эстафета командасы ұтып алған болатын. Ғалым, әзірге мендегі бар ақпарат осы, сөз кезегі өзіңізде. Көп рахмет, байланыста болған әріптесім Ұлан Нарынбек жеңімпаздарды құттықтай отырып, хабарымызды одан әрі жалғастырамыз.